Атырауға Батыс Қазақстан облысының іскер әйелдері іссапармен келді. Іскерлік қатынастар менторик бағдарламалары аясында өткен жиынның мақсаты жеке кәсіпкерлікті дамыту. Басқосуда кадрларды оқыту, олардың біліктіліктерін жетілу мәселелері талқыланды. Айзада Ғабитқызы тақырыпты жалғастырады. Таңсәріден басталған тәжірибе алмасу барысында іскер әйелдер кәсіптерін таныстырды. Жеке кәсіпкерлікті дамыту мүмкіндіктерін талқылады. Аталған шараға 40 кәсіпкер қатысты. Ұлттық салт-дәстүрді насихаттау мақсатында өңірде ашылған қазақи нақыштағы этноауыл қызметі ақтөбелік оралды ханымдардың қызығушылықтарын оятты. Біздерде осыған байланысты бүгін программыз бойынша менторинг программасы қолданылды. Менторинг программа деген ол біз сияқты кәсіпте бизнеста жүрген 25-30 жыл жүрген әйел адамдар сол мына жастарға қалай ары қарай бизнесті қалай жүргізу керек, не істеуіміз керек, қандай программа қарауымыз керек, бізге неше жұмысшы керек, жұмыс орнын көбейтуіміз керек, мына көпбалалы аналарды үйден шығарып алып біз жұмыс жасатуымыз керек, жұмыс беруіміз керек. Қазіргі кезде әйелдер қауымдастығында 70-ке жуық кәсіпкер бар, оның 20-сы жастар. Форумға қатысушы Эльвира Батырқызы. Ол осыдан 3 жыл бұрын өнер мектебін ашып, ісін ілгерілетіп келеді. Сөйтіп Эльвира ұлттық құндылықтарды дәріптеп, жас буынға білген түйгенін үйретіп жүр. Жалпы осы бірлестікте әртүрлі кәсіпте жүрген қыз келіншектер өте көп. Өзіме тоқталып өтсем, қазір біздің қазағымыздың ұлттық құндылықтарымызды дәріптейтін, соның ішінде ұмытылып кетіп бара жатырған жетіген аспабы, домбыра аспабын үйретіп жүрген кәсіпте балалардың өнер саласында жұмыс атқарып жатырмын. Қазіргі таңда өзімнің орталығымда 700 бала білім алып жатса, соның ішінде 400 бала тегін оқу біздің президентіміздің қолдауымен осындай тегін білім алып жатыр. Сонымен қатар ерекше білімді қажет ететін балаларға эксклюзивті қолдау кабинеттерін, менталды ауытқулары бар балаларға арналған оқу және спорт орталықтарын ашу мәселесі Ақтөбе, Батыс Қазақстан облыстарының іскер әйелдерінің тәжірибе алмасуына жаңа мүмкіндіктер бермек. Айзада Ғабит, Тілек Қабылғұмаров, жаңалық қызметі.